Бүгін Ақтөбе облысында жолаушылар пойызы бірнеше сағат кестеден кешікті. Оған себеп Қараулыкелді станциясы маңындағы 142-ші разъезде таңғы сағат 9-дар шамасында нөмірі 22-01 жүк пойызы жолдан шығып кеткен. Осыдан кейін Маңғыстау Ақтөбе Атырау Алматы мен Астана Атырау бағытындағы жолаушылар пойыздарының сапары бірнеше сағатқа кешікті. Осы сәтте пойыздар қозғалысы қайта жалғасуда. Бұл туралы Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының баспасөз қызметі хабарлады. Қазір оқиға себептерін арнайы комиссия тексеріп жатыр. Темір жол демекші, төл мерекеміз Наурыз мейрамы қарсаңында сұраныс артып отырған бағыттарға қосымша пойыздар жолға шығады. Атап айтсақ, Астана Алматы, Алматы Павлодар, Алматы Арыс бағыттарына пойыздар қойылады. Сонда яқы айтпақша, қазақстандықтар Наурызда әлі 9 күн демалады. Демалыс күні 18-ші Наурыздағы сенбіден 20-ші Наурыздағы дүйсенбіге ауыстырылғандықтан 9 мен 23-ші Наурыз аралығында 5 күн демалып, 24-ші Наурызда жұмысқа шығады. Демек, алдағы сенбі мен жексенбідегі демалыс күндерін қосқанда енді тағы 9 күн демалады.